Эфирде бағыт, студияда Аслан Иса, армысыздар ағайын. Бүгінгі студиямыздың қонағы қазақстандық Қазақфильм ұлттық компаниясының бас редакторы, біздің жерлесіміз Дидар Амантай. Дидар, студиямызға қош келіпсіз. Жалпы туған жерге деген сағыныш кімде болса да болады ғой. Бүгін міне біздің қаламызға да келіп, студиямызға да келіп атпас тіреп атсыз. Жалпы енді алғашқы сұрақ, осы Қарағандыға келген іссапарыңыздың мақсаты содан бастасақ. Өздеріңізге белгілі, кеше Саржайлау кинотеатрында 5-ші республикалық дәстүрлі әндер орындаушыларының байқауы болып өтті. Өткенше сол ашылды. Соның ашылуында біз Жүсіпбек Елебек туралы өзіміздің деректі фильмімізді әкеліп көрсеттік. Бұл фильмде Хабиба Елебекованың көзі мен Жүсіпбек Елебековтің образы сомдалады. Әрине, Қарқаралы өңіріндегі туған жері, кенеулгі жақтағы, сонымен қатар Алматы қалаларында біз түрлі түсірілімдер жүргіздік. Негізгі фильмде бас кейіпкер әрине Хабиба Елебекова, бас қаһарманымыз, яғни кім туралы десек, ол әрине Жүсіпбек Елебековтің өмірі мен шығармашылық жолы. Ол кісінің сонау туған жылынан бастап 20-шы жылдары қалай Семейге, оның ар жағында Алматыға жетті, одан кейін 34-шы жылы қалай ол кісі 34-35-шы жылы қалай ол кісі осы Қарқаралыға Қалибек Қуанышбаевпен келіп Хабиба Елебекова апамызда алып қайтты Алматыға. Содан бері ол кісінің адал жары болды. Өмір бойы өнеріне де, өміріне де, өзіне де адал жар болған адам болды. Қазір Хабиба Елебекова апамыз тірі, 96 жаста, сәлем айтып жатыр қарқаралықтарға, қарағандылықтарға. Өз елін ұмытқан жоқ. Қарқаралы тауларын көріп өлсем деген үлкен арманы бар. Мүмкін ол да орындалатын шығар деп ойлаймыз. Бірақ десек те, осы туған жердің тұғырлы ұлдары жөнінде біз жақсы-жақсы фильмдер түсіріп жатырмыз. Былтыр өздеріңізге белгілі Қасымның 100 жылдық мерейтойына арнап Қасым Аманжолов туралы деректі фильмді әкелген болатынбыз. Ол да Қарағанды қаласында тұсауы кесілді. Енді келер жылы Құдай қаласа Тәттімбет, Ақпайдың Жақыбы және Мәди Бапиұлы туралы фильм түсірсек деген ойымыз бар. Ақпайдың Жақыбы, Мәди деп отырсыз. Жалпы осы материалдарды, бейне материал болсын, мұрағаттағы болсын, қалай жинайсыздар? Бұл халық аузынан жинала ма? Әлде бір жерден зерттейсіздер ма? Ол халық аузынан да жиналады. Көрген адамдар, мен де жұмыс жасаймын, сонымен қатар түрлі мұрағаттарға, кітаптарға қараймыз, ақтарамыз, содан табамыз. Тағы бір мәселе, бұл жобаға Ерлан Төлеутай үлкен үлес қосты. Ол музыка танушы ретінде және сонымен қатар Қарқаралы өнерін жақсы білетін адам ретінде бізге көп көмектесті. Сценарий авторының біреуі режиссер Тілеген Ахметов. Фильмде Жүсіпбек Елебековтің Әміре Қашаубаевпен, Сәкен Сейфуллинмен, Нығмет Нұрмақовпен кездескен жайттары суреттеледі. Сонымен қатар Қалибек Қуанышбаев, Серке Қожамқұлов, Шәкен Аймановпен қалай бірге жүрді, дос болды, қалай қарым қатынастары орнатылды, сонымен қатар қандай шығармашылық бірлестікте болды, соның барлығы да жақсы кино тілімен бейнеленеді. Ендігі сауал, өзіңіз жалпы тікелей қызмет атқарып отырған Қазақфильм төңірегінде болса, жалпы жасыратын түгі жоқ, мұны кейінгі 2-3 жылдың кезі болды. Қазақфильмнің туындылары былайша айтқанда айғайлап шығып жатыр. Соның бір ретінде осы биыл жарық көрген «Жау жүрек мың баланы алайық». Өте сондай көрікті түсірілген фильм. Халық ортасынан да өзінің орнын тап десек болады. Жалпы елімізге рухани байлық берді десек те болады, әсіресе мынау жас буынға. Жалпы Қазақфильм осындай тарихи фильмдерге, тарихи жайттарға қаншалықты көңіл бөліп отыр? Яғни болашақта осындай фильмдер тағы түсіріле ма біздің елімізде? Шынын айту керек, жалпы тарихи фильмдерді түсіру өте қиын, өте күрделі жұмыс, өйткені өте үлкен қомақты қаржыны талап етеді. Сол замандағы, сол дәуірдегі декорацияларды жасау, аттың әбзелдерін жасау, адамдардың киімдерін жасау, оның барлығы да үлкен күш қуатты ғылыми зерттеуді және көп қаржыны қажет етеді. Сондықтан біз әр жылда түсіріп отырамыз негізі тарихи фильмдерді. Көбінесе бүгінгі қазақстандық өмірді, Қазақстанда қалай өмір сүріп жатыр, қандай адамдар бар деген сияқты сол тақырыптарды қозғаймыз. Бірақ десек те өздеріңізге белгілі, биыл мың баланы түсірдік. Ол 2 жылдай уақытта түсірілді, 1,5 жылдай. Өте сәтті туынды болып шықты. Биылғы жылғы прокаттағы
еліміздегі прокаттағы ең табысты фильмге айналды. Яғни, тіпті Голливудтың фильмдері биыл Қазақстанда мұнбала тапқандай табысты тапқан жоқ. Сондықтан мұнбала бүгінгі күні қазақтың көзайымы болды, қазақтың мақтанышы болды, қазақтың намысы болды деп айталамыз. Өйткені бұл ұлттық патриотизмге, елді ұлтты сүюге шақыратын өте жақсы кәсіби тұрғыда түсірілген, шебер түсірілген фильм деп айталамыз. Өздеріңізге белгілі, 2008 жылы Қазақфильм киностудиясы басшылығына Ермек Аманшаев келген болатын. Содан бері біз техникамызды жаңарттық. 12-13 миллион долларға жуық ақшаға техника алдық. Оның барлығы да қазір Қазақфильмде тұр, жұмыс істеп жатыр. Осы техниканың арқасында және жақсы менеджменттің арқасында бүгінгі кинопроцеске, әлемдік кинопроцеске біз әлемдік деп айталамыз. Өйткені сол әлемдік тәжірибе бойынша кино басқарылатын болды. Өйткені біз кез келген фильмнің бірінші кадры түсіріліп жатқан кезде баспасөзде оның жарнамасы жүріп жатады. Екеуі сол күннен бір күнде туады екеуі. Яғни фильм жарыққа шығуға дайын болған кезде бір жылдан кейін, бір жарым жылдан кейін ол фильмнің жарнамасы да дайын, көрерменде оған қанық, көруге дайын тұрады. Бұл да бүгінгі күнгі кинематография технологиясы деп айталамыз. Тағы бір айта кететін мәселе, кейінгі жылдары біз 10-15 толық метражды көркем фильмді жылына шығаратын болдық. Кей жылдары 30, кей жылдары 40 деректі фильмдер шығарамыз. Оның сыртында 5 не 6 қысқа метражды анимациялық фильмдерді шығарып отырамыз. Және тағы бір айта кететін мәселе, осыдан 2 жыл бұрын біз Етөстік атты қазақ кино тарихындағы тұңғыш анимациялық фильмді, толық метражды фильмді өндіріске жіберген болатынбыз. Биылғы жылдың соңында, не болмаса келесі жылдың басында осы фильм көрерменмен қауышады деген ойдамыз. Одан басқа биыл көктемде біз қазақ кино тарихында тұңғыш рет анимациялық 50 сериядан тұратын сериалды бітірген болатынбыз. «Қазақ елі» атты, ол Хабар және Қазақстан телеарналары арқылы берілді. Бүгінгі күні Қазақфильм киностудиясы жалпы Шәкен Айманов, ұлы Шәкен Айманов, ұлы Мәжит Бегалин, ұлы Сұлтан Қожықов, солар негізін салған қазақ халқына, қазақ мүддесіне, қазақ мұратына қызмет ету үрдісін, дәстүрін әлі жалғастырып келе жатыр. Жақсы. Енді осы келесі сауал, жалпы өзіңіздің жеке шығармашылығыңыз жайында болса, кейінгі жылдары осы шығармашылық бағытында қандай істермен айналып жүрсіз? Кітап жазып жүрсіз ба? Өлең шығарып жүрсіз ба? Жалпы мен кинодраматургияға көп араласып жатырмын қазір. Өзімде жазамын, бас редактор ретінде көптеген сценарийлерді оқимын, тіпті аптасына 300-400 бет сценарий оқимыз десек артық емес, артық айтқандық емес. Тағы бір айта кететін мәселе, бұрын екі қазақтың бірі ақын болса, қазір екі қазақтың бірі не кинодраматург, не кинорежиссер. Өнерге әркімнің де бар таласы деген сияқты өлеңге. Бүгінгі күні киноға да әркімнің бар таласы. Сонымен қатар мен кітаптан да қол үзген жоқпын, яғни прозадан 5 томдық шығармалар жинағын шығарып жатырмын. Бірінші томы осы «Қарқаралы басында» атты кітап 2010 жылы жарық көрген болатын. Енді келер жылдың басында «Махамбет философиясы» атты екінші томы жарық көреді, оны дайындап жатырмын. Одан кейін шет тілдеріне аударылып жатыр. Былтыр Анкара қаласында жарық көрген болатын бір кітабым. Биыл Олжас Сүлейменовтің «Алғыс сөзімен» Париж қаласында француз тілінде шықты. Қазір Улан Батырда шығып жатыр деп айтты, сондай хабар келді. Одан басқа кәрісше, испанша, немісше, парсыша, орысша шығару жұмысы жалғасып жатыр. Орысша Мәскеуде шығарамыз деген ойымыз бар. Бұның барлығы да менің ойымша сол ұлтқа қызмет ету, қазақ халқына қызмет ету деп түсінемін. Әдебиеттен де қол үзген жоқпыз. Жаңа қайтадан кино саласын оралайықшы, жаңа айттыңыз, екінің бірі кинодраматург, екінің бірі деген сияқты. Жалпы қазақ фильмінен басқа біздің осы елімізде фильм шығаратын жеке бір шағын студиялар бар ма осы? Сол жалпы солар қалай баға береді? Әрине, олар осы біздің кино индустриямызға бір кедергі болып тұрған жоқ па, сапалы дамуына деген сияқты? Жоқ, олай деп ойлауға болмайды. Жекеменшік киностудияларда өз шамасынша қазақ киносына, оның дамуына қызмет етіп жатыр. Қазақ фильм киностудиясы сала құраушы кинокомпания ретінде өзіне өзі жауапкершілік жүктейді деп айта аламыз. Өйткені біз
ол жауаптымыз қазақ киносының дамуына. Сондықтан біз кейбір жобаларымызды сол жекеменшік киностудиялармен бірігіп жасауға ұмтыламыз. Сөйтіп бүкіл қазақ киносының дамуына, әр өңірде дамуына, Қостанай, Атырау, Ақтау, Маңғыстау, Шымкент, Жамбыл, Тараз деген сияқты, Алматы, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан жақта, соның барлық жерінде қазақ киносының дамуына, сол жердегі кино өндірісінің өрбуіне біз осылайша өзіміздің көмегімізді тигіземіз. Сондықтан біз кинокомпаниялармен бірігіп жұмыс істеуге қарсы емеспіз. Оның барлығы да адал түрде, ашық түрде өтеді. Және біз басқа кино түсіріліп жатса, ол сәтті табысты болып жатса, оған қуанамыз. Бірақ десек те, дәл бүгінгі күні қазақ кино прокатында 70-80% ол қазақ фильм киностудиясының туындылары. Және де негізінен әрине сапалы дүниелер негізінен қазақ фильм киностудиясында шығарылады, өйткені бізге мемлекет жақсы көмек көрсетеді. Және де жақсы мамандардың барлығы сол қазақ фильм киностудиясының төңірегіне шоғырланған. Бірақ десек те, жекеменшік киностудиялар оларда жақсы жұмыс істеп жатыр, олардың да табыстары бар, оларды айта кетуге болады. Анимациялық туындылар бойынша, толық метражды көркем фильмдер туындылары бойынша біз бірге жұмыс істей аламыз. Жұмыс істеп жатырмыз да. Жалпы кино түсіремін, осы ұлтыма қандай да бір қолғабыс қыламын деушілер көп қой енді елімізде. Әрине, Қазақстанда қазір кино өнері жақсы дамып келе жатыр. Оған себеп қазір кино шығару өндірісі бұрынғы жылдарға қарағанда технологияның дамуының арқасында арзандады. Қазір кинокамералар бар, тіпті фотоаппараттарға түсіріп жатқан киногерлер бар. Олда кинокамераның рөлін атқарады. Монтаж стөлдері қазір компьютерде де жасалынатын болды, үйде жасауға да болады деген сияқты. Сондықтан аз қаржымен қазір кино өндіруге болады. Сондықтан киноға ден қою, қызығушылық арту өте заңды құбылыс. Бірақ десек те, соларды салғастырып отыратын, соларды бағалап отыратын, соларды көріп отыратын кинотанушыларда болу тиіс деп ойлаймын. Бірақ өзімнің ойымша бүгінгі әлемдік кинопроцеске Орта Азиядағы басқа елдерге қарағанда қазақ киносы әлдеқайда жақын, әлдеқайда етене араласып жатыр деп ойлаймын. Өйткені олардың жасап жатқан кинотехнологиясы бізге қазір таныс, ондай техникалар қазір қазақ фильм киностудиясында да бар. Жалпы қазақ фильм киностудиясында орнатылған кинотехника бүгінгі күні Орта Азиядағы бірден-бір ең мықты кинотехника. Сонымен қатар ТМД елдері кеңістігінде Мосфильмнен кейінгі екінші тұрған қазақ фильм киностудиясы. Бізде Dolby жүйесі бойынша дыбыстандыру орталығы да бар. Ол Лондондағы Dolby компаниясының штаб пәтері бізге құжаттап берген, яғни тексеріп, бағасын беріп, жарайды, біздің сапамыздың деңгейінде екен деген біздің куәлігіміз бар. Осының барлығы да бізге жақсы жұмыс атқаруға мүмкіндік береді. Сонымен қатар motion capture деген бізде техника бар, ол анимациялық туындыларды түсіреді. Оны киіп алғаннан кейін кез келген кино кейіпкердің, анимациялық кино кейіпкердің бейнесін экранға салуға болады. Жақсы, мұны осы бір 5-6 күннің жүзі болды. Кинопрокатқа осы қазақ фильмнің Шау көркем фильмі шығады. Ермек Тұрсынов түсірген. Осы фильмге жалпы тоқталып кетіңізші, бұл жаңа туынды ғой. Ермек Тұрсыновтың Шау деген фильмі, оның үшінші туындысы, бірақ қазақ фильм киностудиясында түсірген екінші фильмі. Бұл фильм Эрнест Хемингуэйдің «Шал мен тиын» затты повесі желісі бойынша құрылған. Сюжеті әрине қазақ топырағына, қазақ даласына әкелінген. Бұл да сәтті туындының бірі деп ойлаймын. Жалпы қазақ фильм киностудиясы биыл үш сәтті туындыны жарыққа шығарып үлгерді. Ол әуелі көрермендерге арналған, көрермендердің көзайымына айналған, қазір халықаралық прокаты басталған мұнбала фильмі. Қазақтың үлкен блокбастері деп айтуымызға болады. Ол жаңа трендті бастады. Кинотеатрларда қазақ киносына, қазақ тіліндегі қазақ киносына да сұраныс бар екендігін көрсетті. Сол тенденцияны осы мұнбала бастады, өйткені көптеген жастар кинотеатрларға барып, қазақ тілінде көрсетіндер деп талап қойды. Біз биыл көшірмесін көп жасадық мұнбаланың қазақ тіліндегі. Екінші фильм ол әрине Дәрежан Өмірбаевтың «Студент» атты фильмі. Бұл Достоевскийдің «Қылмыс пен жаза» романы бойынша түсірілген. Осы үшінші фильм қазіргі Ермек Тұрсыновтың «Шал» фильмі. Одан кейін болашақта осы қараша айында Әмір Қарақұловтың «Ғаламтордағы махаббат» атты өте жақсы
киносы назарларыңызға ұсынылады. Одан кейін Ахат Ибраевтың «Ертегілер орманы» деген жастарға, балаларға арналған фильмі назарларыңызға ұсынылады. Биыл бізде прокатта 7-8 фильм уже 7-8 фильм жарық көріп үлгерді. Оның ішінде Дулат Исабековтың сценарий бойынша түсірілген Дамир Манавайдың «Лотерея» деген кинокомедиясы балаларға арналған бар. Одан кейін Абдулла Қарсақбаевтың ұлы түсірген тағы да бір фильміміз көрермен назарына ұсынылды. Бұның барлығы да бүгінгі күні қазақ киносының қауырт дамып келе жатқандығын көрсетеді. Қазақта мақал бар ғой, бала жастан деген. Осы кезінде жасыратын түгі жоқ, осы менің атым Қожаны көріп өстік қой бәріміз. Жалпы осы қазақша түсіп жатқан балаларға арналған фильмдерге тоқталайықшы. Солар түсіріліп жатыр дейсіз. Солардың көрсетілуі осы аз сияқты менімше. Ұлттық арнадан болсын. Жалпы ол үшін бүгінгі күнгі кино менеджментін білу керек сияқты. Өйткені кез келген фильмді біз әуелі кинотеатрларда прокатта көрсетеміз. Одан қаржыны жинап алғаннан кейін біз DVD дисктерді сата бастаймыз. Оларды сатып біткеннен кейін барып, біз телеарналарға сата бастаймыз. Кейде ол параллель түрде жүреді. Яғни, бірінші көрсетілімнің құқын сатамыз, екінші көрсетілімнің құқын сатамыз, немесе үшінші, немесе бір жылға көрсетуге сатамыз, немесе бір рет көрсетуге сатамыз. Оның барлығы да бүгінгі күні Қазақстанға енді келіп жатқан жаңа бір заңдылық тұжырымдамалар. Бұл да қазақ топырағына сінеді. Біз де заң бойынша жұмыс істеп, бір-біріміздің интеллектуалдық еңбегімізді ақшамен бағалай алу дәрежесіне жетеміз деген ойдамын. Жақсы, Дидар, мен осылай студиямызға келіп ой бөліскеніңізге рахмет. Әрқашан тек жақсы күндерді ғана жүдесек, еңбегіңіз жемісті болсын. Қазақ киносының дамуы біздің елімізге қандай да бір үлкен пайда әкеледі деген сеніміміз де бар, үмітіміз де бар. Еңбектеріңіз әрқашан жемісті болсын. Сол қазақ фильмдегі отырған ағаларымызға үлкен сәлем айта барыңыз. Тек жақсы күндерді жолығайық, тағы да бір рахмет айтамын. Қазақ киносына келіңіздер. Құрметті көрермендер, осымен Қазақ фильм киностудиясының бас редакторы Дидар Амантай, жерлесімізбен болған сұхбатымыз аяқталды. Назар салғандарыңызға рахмет, амандықта болайық.